Сәлем достар, бүгінгі жасайтынымыз сондай сочный, дәмді, тәтті картофель. Сыр араластырып күшті болады. Оған керекті заттар осылар. Алдыменен картошканы соңына дейін турамауымыз керек. Сол үшін мен астына осылай таяқша қойдым. Сіздер де қойсаңыздар болады. Осылай жұқа етіп арасын ашып турап аламыз. Сосын филені алып осылай нормально арасына кіретін, картошканың арасына кіре алатындай қылып турап, сосын тоже сырды күштен өткізіп, мен мұнда приправаға паприка, бірталай приправа қостым, томат қостым, сіздер де қалауларыңызша қаймақ қосып жасадым. Сосын бірінші сыртын бір жағып шығамыз, сосын еттерді осы соустың жағып арасына кіргізіп шығамыз. Барлық жеріне осылай кіргізіп шығу керек болады. Барлық жеріне кіргізіп шыққасын осылай әдемі тарелкаға или болмаса микроволновкаға салатын ыдысқа салып 15 минутқа микроволновкаға саламыз. Сосын алғаннан кейін ғана сырды қосамыз. Мен сияқты қателеспеңіздер. Сосын сырды салғаннан кейін 2 минут қайтадан салып аламыз. Сонда сыр еріп, сондай сочный болады. Ас болсын, лайк басып тіркеліп кетеміз. Рахмет.